Осы уақытқа дейін бәріміздің басымыздан талай оқиғалар өткені белгілі. Бұдан былай арамыз ажырамас. Сен мынаны бауырым деп жақын тартып жүрсің ғой. Ал мұның шешесі сенің әкеңді өлтірді. Ақша мәселесі қозғалып еді, бетперделерің сыпырылып түсті. Мирас болса мирас, өз ақымды соңғы тиынына дейін алам. Омардың шынайы бет бейнесі осындай. Мұның көксеген ақшаға, түсіндің бе? Қош келдіңдер, аласапыран күндер. Бұл тағдырдың ісі ғой. Маған мұндай тағдыр керек емес. Сүйіктің менің сыртымнан пышақ ұрғанын қабылдай алмаймын. Сенің ағаңды да, Дорыты да олар өлтірді. Сен жақсы көретін адамдар өлтірді. Досың кім, дұшпаның кім, осыны түсін енді. Бұдан былай есіңде болсын. Ол балалар жалғыз емес. Оларды Акиф Атағұл қорғайды. Сіздер қателесіп тұрсыздар. Қылмыскер қазір бостандықта. Менің кінәм жоқ. Неге олай істедің? Неге? Ақша үшін. Саған кім ақша берді, кім берді айт. Бітті. Бұл мектептен төртеуіңді шығарам. Бүгіннен бастап Бауырлар телехикаясының жаңа маусымы.